Солтүстік Қазақстан облысында жақсылық жаса акциясы өтіп жатыр. Шарапаты мол шараға қатысушы жастар көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын беруде. Бүгін волонтерлер Светлана Қасымова есімді зейнеткердің үйіне барып, ақ ұлпа толған ауласын тазалап берді. Аптаның басында өңірге қалың қар түсті. Бұл зейнет жасындағы Светлана Қасымова үшін үлкен қиындық тудырған. Жерлесіміз үйдің алдындағы ақ ұлпадан аяқ алып жүргісіз дейді. Бүгін зейнеткерге еріктілер қол ұшын созды. Бір топ жас тізеге дейін жететін қарды күреуге келген. Ну вот я инвалид. Екінші топтағы мүгедекпін. 85 жастағы қарт анаммен тұрамын. Бұрын маңайдағы шаруаны әкем атқаратын. Соңғы жылдары үйдің алдындағы қарды осы еріктілер тазартып жүр. Анамның және өзімнің атымнан алғысымды білдіремін. Еріктілер Светлана Қасымоваға ұдайы көмектесіп тұрады. Жазда волонтерлер үйдің алдын қоқыстан тазартып, бақша өсірге қолғабыс ететін көрінеді. Жақсылық жасауға жаны құмар жастардың бірі Евгений Алпатов. Шарапаты мол іс-шараларға 2 жылдан бері қатысып жүр екен. Я занимаюсь деятельностью волонтерства на протяжении 2 лет. Волонтерлердің қатарына 2 жыл бұрын қосылдым. Көмекке мұқтаж жандарға қолғабыс ету керек. Қолымызға күрек алып, қарт адамдардың үйінің алдын тазартып жүрміз. Бүгін 10-ға тарта баспанада болуды жоспарлап отырмыз. Қалалық жастар ресурстық орталығы 40-тан астам еріктіден тұрады. Олар өздеріне хабарласқан және көмек қажет ететін адамдарды көшеде байқап қалса, қолғабыс етеді. Мәселен, Светлана Қасымованың қолында белсенді жастардың телефон нөмірлері бар. Көмек қажет болса, соларға хабарласады. Жалпы алғанда біздің жақсылық жаса акциясы 5-ші қаңтар айының 5-ші жылдан бастап іске асуда. Қазірге дейін облыс бойынша 70-тен астам үйге көмек көрсетілді, қала бойынша 20-ден астам. Қазіргі таңда жаңадан волонтерлер составын құрып жатырмыз. Оның мақсаты кейбір волонтер боламын деуші жастарды тарту мақсатында. Бұл акция күн жылығанша, яғни көктемге дейін жалғасады. Содан кейін волонтерлер жаңа құраммен басқа акцияларды қолға алмақ. Алтынай Қазиқан, Алдияр Айтбаев, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.